Елордада 21-27 қараш аралығында WorldSkills 2023 атты кәсіби шеберлік республикалық чемпионат өтті. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 500-ден астам студент қатысты. Облыс намысын қорғаған қатысушылар да үздіктер қатарынан көрінді. Олар 2 алтын, 1 қола және 8 біліктілік медальонын егер атанды. WorldSkills республикалық чемпионаты дәстүрлі биыл 8-ші жыл қатарынан өткізілді. Байқауды оқу-ағарту министрлігіне қарасты талап коммерциялық емес акционерлік қоғам ұйымдастырған. Облысымыздан 8 колледж 15 құзырет бойынша бақсына бүгін студенттер мен тәлімгерлер марапатталды. Жеңімпаздарды облыстық білім басқармасының басшысы құттықтап, чемпионаттың маңызына тоқталып өтті. Қызмет көрсету саласының басты жобаларын жүзеге асыру үшін азаматтық ресурсты дамыту, жастарды жұмыспен қамту мүмкіндігін кеңейту, ауқымды біліктілігі мен бастапқы білім мен бәсекеге қабілетті кадрларды қалыптастырудағы мемлекеттік саясаттың ажырамас бөлігі болып саналады. Техникалық және кәсіптік білім беру өңір экономикасына қажетті орта буынның білікті жұмысшылары мен мамандарын даярлауды жүзеге асырып, еңбек нарығын толықтырады. Қатысушылардың жұмысын 500-ден астам сарапшы бағалаған. Олардың да еңбегі еленді. Салтанатты іс-шарада 11 тәлімгер марапатқа ие болды. Студенттерді колледж оқытушылары, эксперттер дайындады және олар бағалауға қатысып, бағалау нәтижесі арнайы цифр жүйесіне енгізіледі. Сол балдардың нәтижесінде жеңімпаздар таңдалады. Чемпионатта облыстан 11 студент жүлделі орынға ие болған. Солардың бірі Сергей Смирнов. Бұл жас жігіттің WorldSkills байқауына екінші рет қатысуы. 2021 жылы алғаш бақ сынап, біліктілік медальонын алған екен. Благодаря тому опыту и знаниям, что я получил в колледже, я... Колледжде жинаған тәжірибеммен білімімнің арқасында қола медальға ие болдым. Чемпионатқа 2 апта дайындалдық. Байқаудан алған әсер ерекше. Енді жеңімпаздар 2024 жылдың 10-15 қыркүйек аралығында Францияның Лион қаласында ел намысын қорғамақ. Айнұр Досан, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.